Баршаңызға сәлем достар, бүгін сіздерге мясо по-корейски салатының бар құпиясымен бөлісемін. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Ол үшін қажетті құрам бөліктердің барлығын дайындап аламыз. Толық мәліметті описание бөліміне қалдырамын. Еттің міндетті түрде жұмсақ жерін аламыз. Қатты жерлері қажет емес, егер етіңізде араласып тұратын болса, ол жерін кесіп алып тастауға тырысыңыз. Өйткені қуырған кезде сізге кедергі келтіреді. Қатты болып жегенде де ыңғайсыздық туғызуы мүмкін. Мякот, яғни жұмсақ жерін ғана алып ұзыншалап тураймыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай. Қиярымызды да ұзыншалап турап аламыз. Бөлек ыдысымызға салып, аздаған тұз қосып араластырып қоямыз. Қиярдың артық суы шығуы үшін салатқа суды қосудың қажеті жоқ. Шетке алып қоямыз, қалған бөліктерін дайындаймыз. Ас көкті ұзыншалап турадым. Өз қалауыңыз бойынша турайсыздар. Кез келген ас көкті пайдалансаңыздар болады. Пиязымызды да ұзыншалап турап алдым. Сарымсағымызды жұқалап тураймыз, өте ұсақтаудың қажеті жоқ. Салатқа қосқан кезде бұл да бір ерекше әдемілік беріп тұрады. Қызып тұрған табамызға 30 грамм сұйық майымызды құямыз. Етімізді салып, орташа отта қуыратын боламыз. Бастапқы кезде мінекей көріп тұрғандарыңыздай еттің суы шығады. Жақсылап қуырылып болғаннан кейін қақпағын жауып 2-3 минут демге қоямыз. Содан кейін қақпағын ашамыз. Кері қақпақты жабудың қажеті жоқ, енді ашық күйінде осы суын тартылғанша қуырамыз. Қақпақтың жабу себебі ол бастапқы 2-3 минутта маңызды, себебі сіздің етіңіздің жұмсақ болуы үшін. Ал қалған кезінде осылай ашық күйінде суын тартқанша қуырамыз. Міне көріп тұрсыздар, енді жуаны қосуға болады. Жақсылап жуамызбен етімізді қуырып аламыз. 2 қасық, ас қасықты толтырмай соевый соус қостым. Ерекше дәм береді. Сарымсағымызды қосамыз. Үккіштен өткізілген сәбізімізді қосамыз. Барлығын жақсылап біркелкі етіп араластырамыз. 1-2 минутқа қақпағын жабамыз. Міне 2 минут өтті, қақпағын аштық. Тұзымыз, бұрышымыздың барлығын салып,
біркелкі болғанша араластырамыз. Кері қақпағын жауып, газымызды сөндіреміз. Қызанағымызды алып, ортасындағы жұмсақ жерін алып тастаймыз. Өйткені сулы болып кетуі мүмкін. Сондықтан бізге тек қана сыртты етті жері қажет. Міне көріп тұрғандарыңыздай ұзыншалап турап аламыз. Иісі өте керемет болып шығады. Бөлек ыдысымызға салып аламыз. Енді осының үстіне қиярымызды қосатын боламыз. Суын қосып жібермеңіздер, себебі қышқылтым дәм береді. Сондықтан суын алып тастаймыз. Қызанағымызды саламыз. Аскөктерімізді. Біркелкі етіп араластырамыз. Мінекей біздің салатымыз дайын болды. Өте дәмді салат. Ыстық күйінде де, салқын күйінде ұсынсаңыздар да болады. Ерекше болып, өте дәмді болып шығатын салат түрі, жасап көруге кеңес беремін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Жасап көріңіздер. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырсаңыздар қуанышты боламын. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.